Шығын жайлы ақиқат айдарының алғашқы шығарылымында біз сіздерге әрбір қазақтың қандай тойлар тойлауы тиіс екенін баяндайтын боламыз. Ең үлкен той – үйлену тойы. Қонақтардың саны 200-ден 400-ге дейін жетеді. Үйлену тойына 300 адам шақырылады. Бұл республика бойынша орташа көрсеткіш. Еліміздің оңтүстігінде бұл сан 600-ге жуықтауы мүмкін, бірақ дастархан бәрібір 300 адамға жайылады. Үйлену тойының ауқымы тікелей ұзату тойына байланысты. Егер ұзату тойына 200 адам келсе, онда үйлену тойында олардың саны 300-ге жетіп жығылады. Қонақтардың саны ғана емес, сондай-ақ сусындардың, өнер көрсететін әртістердің және асабаның қаламақысы да өседі. Бәрі құдалар жасаған тойдан артық болуы шарт. Үшінші орында мерейтой, қонақтардың статистикалық орташа көрсеткіші 150. Басқа тойлардан айырмашылығы, мұнда мерекенің дүрілдеп өтуі келген қонақтардың санымен өлшенбейді. Бұл мерекеде бәрі той иесінің мемуарлар немесе руы жайлы кітап жазғанына, дикторлық диссертация қорғағанына, өзіне немесе баласына арнап үй тұрғызғанына байланысты. Той деңгейі 30%-ға дейін көтеріледі. Әрі қарай тұсаукесер, сүндет той және тілашар, сонымен қатар баланы қырқынан шығару. Қонақтардың саны 100-150 адам. Есесіне бұл тойлар әлемдегі балаларға арналған мерекеде кішкентайлардан гөрі ересектердің көп болуына қатысты Гиннес рекордтар кітабына еніп отыр. Алдағы шығарылымдарда біз әр той туралы санмен баяндайтын боламыз.